Кеш жарық, назарларыңызды информ бюро жаңалықтары студияда мен Мақсат Толықбай. Алдымен бүгінгі күннің басты жаңалықтарына қысқаша тоқталып өтсек. Шекара академиясының бастығы Есетовтің өліміне оның Украина кәсіпкерлерінен алған парасы себеп болған ба? Прокуратура қандай болжам айтты? Еліміз бен салымшылар үшін бірыңғай зейнетақы қоры несімен қауіпті? Қазақстандағы көп мәселелер, саяси мәселе болса, экономикада көп ойланбай істеледі. 21-22 миллиард долларды қаза алып, шетелге шығады ма? Оның ертең не болатынын ешкім білмейді. Жаңа жүйе қашан құрылмақ? Бес обаны салған шенеуніктер ақталып шықса ғажап па? Попробуйте решить без денег. Попробуйте решить вот эту фирму, которую неизвестно кому жители отдали. Зачем тогда отдавали деньги? Бәріне кінәлі құлап қалған үйдің өзі ме? Өскеменнің әкімі қалың қардың астында қалған халқына қандай хабарлама жолдады? Бұл қауіптің басы ғана ма? Австриядан әкелінген ауру сиырларды кім таңдаған? Министр орасан шығынды кім өтейді деді? Бесобадағы үйдің құлауына кінәлі деп қамауға алынған шенеуніктер енді рақымшылық пен бостандыққа шығуға қарсы. Қарағанды әкімінің бұрынғы орынбасары Виктор Иванов пен сәулет құрылыс бақылау басқармасының бөлім бастығы болған Алтынбеков жазамызды темір торда өтейміз деп отырған жоқ әрине. Керісінше толғақтап шығуды талап етіп отыр. Біз жұмысымызға салғырт қараған жоқпыз. Шешім қабылдап, дер кезінде істі тындырдық. Естеріңізге сала кетейік, жақында прокурор сотталушылардың рақымшылық пен бостандыққа шығулары мүмкін екенін айтқан болатын, алайда жазасын өтеушілер мұндай жолмен берілген бостандықтан бас тартатындарын жеткізді. Ал құлақ ал тұрған үйді қабылдап алған комиссия мүшелері өз кінәлерін мойындамады. Керісінше олар Бесовадағы жағдайда жобалаушылар мен құрылысшылардың және геологтардың салғырттығынан туындаған жайт дейді. Ивановтың сөзінше Сервиспром сынап фирмасының директорына қашуға мүмкіндік берілген. Ал түрменің азабын күтпестен өз кабинетінде атылып өлген генерал-майор Талғат Есетов украиналық кәсіпорындардан пара алған болуы мүмкін. Бүгін еліміздің бас әскери прокуратурасы Есетовтің өлімін қызмет бабын асыра пайдалану дерегімен байланыстырды. Қылмыстық іске қатысты соттық, медициналық және қылмыстық сараптамалар өткізіліп, Талғат Есетовтің қызметтестері мен туыстары түгелдей сұралған. Тергеу нәтижесі бойынша генерал-майор қызмет бабын асыра пайдаланған деген күдіктен кейін тықыр таянған сезіп, ақыр өзіне қол жұмсаған. Қазір әскери прокуратура авиациялық техникалардың жөндеу жұмыстарына қатысты шекара қызметіндегі жауапты шенділердің үстінен қылмыстық іс қозғалғанын хабарлап отыр. Шекара қызметіндегі жетекші қызметкердің ұшақтар мен тікұшақтардың жөндеу жұмыстарына қатысы бар жоғы және генерал-майор Есетовтің украиналық кәсіпорындардан пара алған алмағаны жіті тексерілуде. Ал түрмедегі 10 жылы бітпестен әрі 15 мың салымшыға 37 миллиард теңге қарызын қайтарып үлгерместен жүрек талмасынан қайтыс болған Валютранзит банкінің бұрынғы төрағасы Айтбақы Біләліптің барлық қарызы сызылып тасталуы мүмкін. Бұл туралы бүгін оның адвокаты Серік Алпыс мәлімдеді. Ал ол сан соқтырған мыңдаған салымшы қаражатымызды енді қайдан аламыз деп шырылдап отыр. Біз салымды мұрагерлік алған адамнан талап ететін боламыз. Әзірге олардың кім екенін білмейміз. Менің білуімше Нұрзия мұрагер емес. Ал мұрагер болмаса заң бойынша сызылып тасталуы да мүмкін. Естеріңізге сала кетейік, Айтбақы Біләліпке қатысты екі сот шешімі шыққан. Алғашқы бойынша ол 6,5 миллиард теңге өтеуге тиіс болған. Ал екінші іс бойынша 30 миллиард берешегі болған еді. Бүгінгі күнге дейін қарызының 5 миллиарды өтелген. Ал Бишкектің әскери соты Қырғызстанның экс-президенті Құрманбек Бәкеевті 24 жылға сырттай соттады. Сот онымен бірге ағасы Жәнібек Бәкеевке қатысты да үкім шығарды. Сот Құрманбек Бәкеевті қызметін асыра пайдаланған және Бишкектегі 2010 жылғы төңкеріске адамдардың өліміне қатысы бар жоғы айтып талып отыр. Және экс-президенттің бүкіл дүние мүлкін тәркілеп, өзін қатаң режимдегі түрмеге қамауға алуға үкім шығарды. Ал ағасы Жәнібек Бәкеевке Қырғызстанның қылмыстық кодексінің 11 бабы бойынша айып тағылды. Сот екі шенеунікті өмір бойына бас бостандығынан айырып, генерал-лейтенант шенінен айырды. Естеріңізге сала кетсек, Қырғызстандағы қантөгіске қатысы бар айыпталған ағайынды Бәкеевтерге қатысты сот процесі 3 жылға созылды. Қорғаушысында жібермеген Бәкеевтерге қатысты үкім сырттай шығарылды. Ал экс-президент пен оның ағасына 2010 жылдан бері халықаралық іздеу жарияланған.
15 жыл бойы жұмыс істеп келген жекеменшік жинақтаушы зейнетақы жүйесін бірыңғай зейнетақы қорына ауыстырып, мемлекет қарамағына беру турасында дау әлі де толастар емес. Қоғам белсенділері жекеменшік зейнетақы қорларындағы 11 миллиард долларға жуық қаржының бір арнаға шоғырлануынан қауіптенсе, үкімет барлығы халықтың игілігі үшін жасалып жатқанын айтады. Алайда қарапайым халықтың пікірімен кім санасады деген сұраққа әзірге жауап берілмей отыр. Осыдан бір апта бұрын вице-премьер Қайрат Келімбетов бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорының иесі үкімет болатындығын, барлық зейнетақылық жинақтар алдағы шілде айының біріне дейін шоғырлану тиіс екендігін айтқан есімізде. Алайда халықты алаңдатқан сауалға қатысты қоғам белсенділері мен биліктің пікірі әзірге бір арнаға тоғыспай тұр. Үкімет жинақтаушы зейнетақы жүйесінің негізгі қағидасы өзгермейді дейді, бірақ жекеменшік қорлардың мемлекеттің қарамағына өтуі бар нәрсені айқындап тұрған жоқ па? Мәселен, осыған дейін жұмыс істеп келген мемлекеттік жинақтаушы зейнетақы қоры деген бар. Табыс деңгейін алып қарасақ, алғашқы үштікке де кірмейді. Зейнетақы қорлары мемлекет қарамағына кірсе бәсекелестік орнамайды, азаматтардың құқығы бұзылады деген Айдар Әлібаев, мұның бір ғана тиімді жағы бар. Зейнетақы қорлары азайып, әкімшілік шығындар қысқарады деп кекесімен бір қайырып қойды. Оның айтуынша, тіптен жекеменшік қорлардағы 12 мыңға жуық білікті маман далада қалмақ. Бірақ Қайрат Келімбетов тілге тиек еткендей, қазіргі жинақтаушы зейнетақы қорлары өз жұмыстарын инвестициялық портфельді басқарушылар немесе ерікті түрдегі жинақтаушы зейнетақы қорларының басқарушылары ретінде жалғастыра береді. Нарықты қорғаймыз, жекеменшік бизнесті қорғаймыз десек, бізге бүкіл заңды өзгертуімізге тура келеді. Яғни бүгін пенсияны біріктірсек, біз неге онда темір жолды, авиацияны мемлекеттің қарауына бермеске? Яғни біз басқа жағынан бастап атқан сияқтымыз. Сонымен жекеменшік зейнетақы қорларындағы 21 миллиардқа жуық доллардың мемлекет қолына түсуі қауіпті деген белсенділердің айтар уәж жетерлік. Елдегі сыбайлас жемқорлыққа тұсау салмай тұрып, ондай қаржыны шенеуніктерге сеніп тапсыруға болмайды дейді олар. Ал барлығы халықтың игілігі үшін деген биліктегілер болса, байбалам салатын негіз жоқ дейді. Мақсат Мәліков, Думан Сүлеймен, Информбюро, Алматы қаласынан. Өрістегі малдың қырылуы ақсирақ жұт келді деген сөз емес. Ал солтүстік Қазақстан облысында өртелетін 120 бас асыл тұқымды сиырдың шығынын тасымалдаушы өтейді. Ауыл шаруашылығы министрі бүгін тілшілерге осындай түсініктеме берді. Асылжан Мамытжановтың айтуынша, австриялық сиырлардың ауырып келген біздің мал дәрігерлерінің біліп қойғаны бұл саладағы қызметкердің оңалғаны екен. Австриядан келген малдың ауруы карантин кезінде табылған. Карантиннен өтпей бұл мал сол малда келген поставщик болып табылады. Сондықтан бұл қазір егері сол шетелдің компаниясы және де барлық шығынды соның есебінен өтелетін болады. Шетелден қонажын тасымасақ өрістегі малымыз көбеймейді деген бастаманы алғаш рет қолға алған Асылжан Мамытбек әзірге бұл райына қайдар емес. Алдағы уақыт елімізге 35 мыңдай шетелдік ірі қара келетінін айтты. Бірақ ауру ошағы шыққан Австрияға есік уақытша жабылыпты. Министрдің пікірінше, Павлодар облысында баудай қырылып қалған малға қарап елімізге ақсирақ жұт келді деуге болмайды екен. Себебі мал бағуды туғаннан ермек еткен екі шаруа қожалығы арқаның қысына жем шөп те дайындамаған көрінеді. Олардың мәлімдеген 535 өлген малы қазір анықталмай отыр. Оның бар есебі 250-ге ғана жоқ. Қалған мал тұяғы да жоқ, сүйегі де жоқ. Сондықтан бұл жерде бұл кейбір бұрмалаушылық бар. Осы екі егерде шөпті дайындалмаған, бұл қысқа ешбір дайындық болмаған. Шығыс Қазақстан қардың астында қалды. Екі тәулік ішінде 1,5 айға татитын қалың қар түскен. Шұғыл хабарлама таратқан қала әкімі төтенше жағдай жариялады. Қазір Өскеменде барлық коммуналдық күштер қар тазалауға жұмылдырылған. Еліміздің шығысын басқан қалың қар аймақта нағыз апатты жағдай тудыруда. Қала аралық жолдар жаппай жауылып, қозғалыс тоқтады. Ауа райының қолайсыздығынан қала басшылығы шаһарда төтенше жағдай жариялады. Азаматтар мұндай қалың қар мен көшкін соңғы 20 жылда болмағанын айтады. Қаладағы мекемелердің барлығы төтенше жағдай режиміне көшу керек. Жұмыс істеп жатқан мекемелер, коммуналдық мекемелер, басқа да осыған қатысы бар мекемелердің барлығы тәулік бойы, яғни айтқанда 24 сағаттық жұмыс режиміне көшті, қазір жұмыс істеп жатыр. Алайда жолды тазартуға бөгет болып тұрған тек боран мен қар көшкіні емес, сонымен қатар жол шетіне тастап кеткен көліктер қар тазалау техникаларына кедергі болып жұмысты тоқтатады.
Коммуналдық қызметкерлерге жол полициясының қызметкерлері де көмектесуде. Жол полициясының техникасы жол шетіне тастап кеткен көліктерді алып кетіп жатыр. Алайда мұндай іс-шараға төлемақы қажет. Ал эвакуатордың бір шақырылымы 15 000 теңге. Бірнеше сағат ішінде жол полициясы 11 көлікті тиісті жерге алып кеткен. Тяжело понять водителей, которые так поступают, видя такое. Жүргізушілерді түсіну қиын. Мынандай жағдай болып жатқанын көре тұра жол бойына көліктерін тастап кетеді. Әлбетте ол қар тазалау мен қозғалысқа бөгет болады. Мен мұндай жүргізушілерді зиянкештер деп есептеймін. Көшкін қардан кейін синоптиктердің айтуынша аяз тұруы мүмкін. Табиғаттың сұрапыл мінезімен күресуге қаланың барлық коммуналдық, әскери, ірі кәсіпорындардың күштері жұмылды. Қалада арнайы жедел әрекет ету штабы құрылды. Коммуналдық қызметкерлер қаладағы қардың көзін жою үшін кем дегенде бір жеті қажет дейді. Ануар Бірімжанов, Юлия Сулоева, Информ бюро, Өскеменнен. Көлік жүргізушілерінің назарына жол ережесін бұзған адам айыбын дереу мойындап, айыппұлын сол күні төлесе, оған 50% жеңілдік беру керек. Ішкі істер министрлігі жол жүру заңын осындай талап кіргізбек. Заң жобасын бүгін алғаш рет парақтап көрген депутаттар болса, ресми түрде сатылымға түсетін дөкей нөмірлер адам құқығын шектемей ме деп отыр. Тақырыпты тілшіміз тарқатады. Қазіргі таңда 4 миллион көлік бар елімізде. Өткен жылы ғана 14 мың жол апаты тіркеліпті. 3 мыңдай отандасымыз бақилық болса, 17 мыңдай азамат түрлі деңгейде жарақат алған. Соның басым бөлігінде мас күйінде көлік тізгініне отырған жүргізушілер кінәлі. Жаңа заң жобасы ащы су ішіп, көлік жүргізгендерді қатаң жазалауды қолға алып отыр. Ал кейбір қырағы қалаулылар заңның олқы тұстарын байқап қойыпты. Мына мемлекеттік тіркеу нөмірлерді жоғары сұраныстағы нөмір деген термин енгізіп отырсыздар. Және соған жоғарылатылған баш алуды көздеп отырсыздар. Бұл біздің конституция мен Қазақстанның барлық азаматтары заң алдында бірдей, бәрінің құқығы бірдей деген нормаға қайшы келмей ме? Ішкі істер министрі орынбасарының пікірінше қайшылығы жоқ. Бұдан былай дөкей нөмірмен жүргісі келетіндер оны 200 мыңнан 400 мың теңгеге дейін сатып алмақ. Депутаттардың шүйліккен және бір мәселесі жүргізуші куәлігінің берілуі жайында. Жүргізуші дайындаумен қазіргі таңда бізде 900 заңды тұлғары айналысады. Ал мына былтырғы мына 14 мың жаңа айтып отырған мына жол оқиғалардың несі себепкерлері мына кеше ғана алған мына куәлікті алған азаматтар тіркелді. Ол деген мына сапасы өте төмен деген. Неге десеңіз, қазіргі мына жүргізуші дайындау пайдалы бизнеске айналып кетті. Заң жобасын парламентке алып келгендер көлік айдауды үйрететін орталықтарды енді бақылауға аламыз дейді. Әлем елдеріне көз жүгіртсек, мәселен Жапонияда мас жүргізушінің қасында отырған жолаушы да жауапкершілікке тартылады екен. Бірақ біздің заң шығарушылар әзірге мұндай қатаң талапқа жүгінгісі жоқ. Дегенмен осы жобаны қабылдасақ, жол жүрісіне қатысты заңымыз халықаралық талапқа сай болады деп сендірді. Жарас Ниязбек, Арман Бөкей, Информ бюро, Астанадан. Бесобадағы төтенше жағдай Алматыдағы Тастақ ықшам ауданында қайталануы мүмкін. Тұрғындар төбеміз күннен күнге тесіліп барады деп қауіптеніп отыр. Алайда құлауға шақ қалған үйдің жайы жергілікті билік өкілдерін әлі алаңдата қоймаған көрінеді. Төбесінде тесігі көп, қабырғасы қақырап, құлауға шақ тұрған үй осы. Түркебаев көшесі тұрғындарының төзімін тауысқан да осы жағдай. Шатырдан сорғалаған судан пәтерлерінің керегесі қақырап, электр желілері жиі тұйықталатын болған. Алғашқыда жоғары қабаттағы пәтерлердің төбесінен аққан су енді төменгі қабатқа жетіпті. Сорғалаған суды ыдыс қойып тежейтін тұрғындар күн жылса жағдайымыз тым қиындап кетеді деп қорқып отыр. Ал жергілікті биліктің жанайқайымызға жақын күндері құлақ асатын түрі көрінбейді дейді. Келіс к нему, кстати, он говорит, предыдущий аким. Кім айтады, мұны бұрынғы әкім қойған деп, пиктің де төрағасын мен сайлаған жоқпын, өз мәселелеріңізді өздеріңіз шешіп алыңыздар дейді. Оның үстіне көгерген үйде тұратын балалар күн сайын ауырып жатыр дейді тұрғындар. Балашаға ауырып атқаннан кейін ол плесин жаңағы грибок ол балалардың өкпесіне бір жеріне түсіп кетсе ертең мен оны кімнен сұраймын соны білмеймін. Тұрғындар ай сайын коммуналдық төлеумен бірге пәтер иелері кооперативінің қызметіне керек жарағына қаражат төлейміз. Бірақ 7 жылдан бері жырлап жүрген төбесі тесік үйдің тауқыметінен құтқаруға КСК қауқарсыз деп қапалы. Жарнамыз бар, бірақ олар неге біздің талабымызды ескергісі келмейді? Мұндай жұмыс істемейді. Пиктен бас тартамыз, шатырдан су ағады, жарық жиі сөнеді. Қалай мұндай үйде тұруға болады? Айтыңызшы. Кезінде бұл кровля жасалмайды. Біз ноябр кезінде келгенде олар жаз бойы засуха болды, күз бойы засуха болды. Дождя не было, они все сидели тихо, им не капало. Потом, значит, когда начало дожди идти, проливные, снег идти, они начали
шевелиться уже. Яғни қазір тұрғын үйді жаңарту бағдарламасына апатты енген күннің өзінде күрделі жөндеу жүргізетін кез емес дейді Виктор Айма. Өйткені қыстың күні жүргізген жөндеу сапасыз болады. Екі мәрте қаражат қарастырылмайды деп отыр. Тұрғындар болса көктем шыққанша апатты үйде қалай тұратындарын ойлап алаңдаулы. Ал алғашқыда келісім берген әкімдік өкілдері болса тұрғындарының басына күн туғанда бар мәселені пәтер иелер кооперативіне арта салып қарап отыр. Тіпті сұхбат та бермей қойды. Елена Сәбитжанқызы, Данияр Жүсіпов, Информ 31-ші арна. Алматыдан. Күндіз тәртіп сақшысы кешке есірткі сатқыш Алматы облысының Текел қаласындағы ішкі істер басқармасының қылмысты істі зерттеу бөлімінің бұрынғы басшысының өзі есірткі сатқаны үшін сотталды. Текеленің қылмысты істі тексеру полициясының бастығы есірткі сатушы болып шықты. Көмекші әйелінің арқасында есірткі сататын подполковник құрықталды. Бұшы начальник. Қылмысты зерттеу бөлімінің бұрынғы басшысы Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 259-шы бабының 3-ші тарауы бойынша дүние мүлкін тәркілеумен 10 жылға бас бостандығынан айырылды. Жергілікті қоғам белсенділері есірткі сататын мемлекет қызметкерін әшекерлеуге көмектесті. Олар өз бетінше тергеу жүргізіпті. Әлі күнге дейін олар жүздерін жасырып келеді. Шулы қылмыстық істен кейін жергілікті есірткі картелі өкілдерінің қас жауы болғанын айтады. Қаламызда есірткі сатумен айналысатындар қарапайым адамдар емес екенін аңғарғанбыз. Ұйымға келген адамдар да айтатын. Сол себепті біз президентке шағым жаздық. Тек содан кейін амалдар жасалды. Сонымен қатар қазір Текеледегі нашақорлық өрістеп келеді. Полицияға қатысты атышулы істен кейін елді мекеннің тұрғындары заңсыз бизнес тәртіп сақшыларының қол астында деп ашық түрде сезіктенетіндерін айтады. Да надо вот таких вот и уничтожить. Сажать перед кто вот это вот распространяет. Да, видимо, еще есть такие. Служба МВД. Видимо, у нас упадки. Город тупиковый. Заняться нечем. Вот у нас ребята либо курят, либо пьют. Өткен жылы тек Алматы облысында 600 килограмм есірткі заңсыз айналымнан алынды. 11 килограмм героин, жарты тоннадан астам марихуана мен наша тәркіленді. Бұл 2011 жылға қарағанда 200 килограммға аз деген тәртіп сақшылары мемлекеттік органдардағы қарқынды тазартудың жемісі дейді. Ануар Бірімжанов, Алексей Назаренко, Информ бюро Алматы облысынан. Жаңалықтарымыздың екінші жартысынан көретіндеріңіз. Samsung компаниясы биыл тұрмыстық техниканың түр-түрін сынады. Компанияның 2010 жылғы жаңалығы бірер минуттардан соң. Жол таңдамайтын Toyota Fortuner Қазақстанда қашан қанша мың данамен шығады? Бұл жайында аздаған жарнамадан соң бізбен бірге болыңыздар. Хабарымыз жалғастырамыз. Алматыдағы көшелердің бірінде зейнет жасындағы әйел мен ер адамды ұрып тепкілеген Бақытжан Бопатаевқа қарсы қозғалған қылмыстық іс тоқтатылды. Дөрекі жүргізушіден таяқ жеген зейнеткерлер бұзақыға кешірім беріп, оған ешқандай жаза қолданбау жөнінде сотқа өтініш жазып қалдырған. Олардың неге бұлай жасағаны белгісіз. Естеріңізде болса, 10-шы қаңтарда өзіп көшесінің бойында алда келе жатқан машина кіл тоқтап, оның ішінен шыққан жас жігіт келесі көліктің есігін ашып, сонда отырған егде тартқан азамат тұрып, аяғымен тепкілеген. Төбелес ажыратпақ болған зейнет жасындағы әйелге де аяушылық білдірген жоқ, оны да жұдырықтап тастаған еді. Бұның бәрі артта тұрған көліктегі бейне таспаға жазылып қалып, артынша ғаламторға салынып, қоғамдық қызу талқылауға түскен болатын. Алматы облысында қауіпсіздік белбеу аттарына іс-шарасын өткізген жол сақшылары жол ережесіне пысқырып қарамайтын 100-ге жуық жүргізушіні құрықтаған. Жол ережесінің қарапайым қағидаларын орындауға құлықсыз жүргізушілер көп жағдайда жол көлік апатына кінәлі болып жатады дейді сақшылар. Естеріңізге сала кетсек, осы жылдың басынан бері бір айдың ішінде жол көлік апатынан елімізде 142 адам қаза тапса, 1314 адам әртүрлі жарақат алған. Ал Алматы облысында қауіпсіздік белбеу шарасын жүргізген жол сақшылары қауіпсіздік белбеуін тағуды ұмыт қалдырған 87 көлік иесін тоқтатып, арнайы хаттама толтырған. Олардың айтуынша, жүргізушілердің қауіпсіздік белбеуін тағып отыруы жол көлік апатынан болатын адам өлімін 10 есе азайтар еді. Тіпті арнайы тексеру барысында ащы суға тойып алған 7 жүргізуші ұсталған. Жүргізушілер белбеу тақпағанның арқасында жол апатына түскен кезде дене жарақаттарын көбірек алады. Біз сол себептен жүргізушілерге ескертетініміз, жолда жүрген кезде қауіпсіздік белгілерін тағып жүруді сұраймыз. Бурабайға бардың ба, ит жетектеген шанаға міндің бе? Жақын күндері осындай тіркес сөздік қорымызға енуі әбден мүмкін. Себебі Бурабайдағы Риксис Лейк қонақ үйінің кешені сиқырлы аяз ата мекен екесеге үлкейтеміз деп отыр. Финдер ойлап тапқан Лапландия атты ертегі әлемінің қалашығы қазақ даласына да етене еніп келеді. Шортанды Бурабай демалыс аумағында шана сүйрейтін иттер мен бұғалар бүгінгі күні балалардың басты қуанышына айналды.
Хаски тұқымдас иттер солтүстік өңірден Бурабайға әдейі әкелінген. Бұл иттер барлық бұйрықтарды бұлжытпай орындайды. Бұл иттермен серуендеген балалар міндетті түрде осы өңірден қуанышпен оралады. Қазақстанның өзге жерінде табылмайтын мұндай демалыстың ақысы соншалықты қымбат емес. Балалардың серуені 750 теңге ғана. Ал шанаға отырып тізгін тартып көргендердің кеткісі жоқ. Мен иттерге міндім, бұғыға осы түйеге міндім. Көбірек маған иттер ұнады, тез жүгіреді. Демалыс аумағында сонымен қатар ақсақалды Айзатаның үйі бар. Және оның хаттарын таситын пошта қызметі де жұмыс істейді. Шаман ауылы да осында. Қысқы демалыс бала үшін сырғанақсыз өтпейтіні белгілі. Коньки тебу, шанамен сырғанау, шаңғымен серуендеу үшін бұл аймақта барлық мүмкіндік жасалған. Біз ашылғалы бұл жерге 10 мыңнан астам демалушы келді. Негізінен Көкшетау мен Шортанды, Астана және де басқа қалалардың тұрғындары демалыс сайын келеді. Қызметтен кейін жоғарыға алып тастауға тырысатын демалыс аумағы енді келушілердің көптігін ескеріп, ертегі әлемінің көлемін екі есеге дейін ұлғайтпақшы. Бұл өз кезегінде демалушылардың еркін серуендеп жақсы тынығуына үлкен сеп болмақ. Бауыржан Шаяхмет, Арман Бөке, Информбюро, Бурабайдан. Samsung Electronics Қазақстан компаниясы тағы да алда. Монакода өткен тамады елдер форумында Samsung компаниясы 2013 жылға арналған жаңа өнімдерін көпшілікке ұсынды. Таң қалдыралар тұрмыстық техникалар мен сапалы теледидарларды паш еткен компания елімізде жыл санап қарқын алып келеді. Сондай-ақ Samsung әлеуметтік маңызды бағдарламалар да жүзеге асыруда. Сол бағдарлама орай қызметкерлер балалар үйіне компания өнімдерін сыйға тартып етіп қамқорлық танытып келеді. Оған қоса еліміздің аса беделді университеттерінде жағдайы мүшкіл студенттерге арналған арнайы стипендия ұйымдастыруда. Тұрмыстық техника саласында әлемнің көшбасшысына айналған Samsung Electronics компаниясының 2013 жылға ұсынған жаңа өнімі жетерлік. Мәселен, Smart Choice тоңазытқышы әлемге танымал компанияның таптырмас жаңалығына айналды. Қожайынның дегенін тыңдайтын техниканың атқарар қызметтері де саналуан. Тіпті кейбір бөліктер тағамның иістерін сұлап, бүкіл тоңазытқышқа таралып кетпеуінен қорғайды. Ал ең бастысы, мүлдем дыбыс шығармайтын техника салынған астардан қандай тамақ әзірлеуге болатынынан кеңес бере алады. Сонымен қатар электр энергиясын үнемдеуге де үлес қосады. Біз үшін тұтынушыларымыздың тілегі алғашқы орында, сондықтан аумағы шағын бөлмелерде орын алмайтын тұрмыстық техникаға көшуді жөн көрдік. Мәселен, көлемі жағынан алып теледидар шығарғанымызбен оның жіңішкелігі қолайсыздық тудырмайды. Ал Samsung ұсынғанына Smart TV теледидары үшті форматын арнайы тәсілмен көрсетеді. Бір отбасының бірнеше мүшесі бір-біріне кедергі келтірмей, арнайы көзілдіріктің көмегімен бір мезетте екі түрлі арнаны көре алады. Және аталмыш компания бұл жолы сымдардан бас тартады. Компанияның көп деген өнімдері бір-бірімен сымсыз байланыс арқылы байланысқа түседі. Фотоаппаратқа сурет түсіресіз, бірақ ешқандай сымсыз өз ноутбугыңызға немесе телевизорыңызға көрсетуге болады. Бейнесін экранда көрсетуге болады. Бір жуатын құралдың ерекшелігі көп. Киіміңізді тек суық суда жуатын техника, дақтарды кетіріп қана қоймай, жарығыңызды да үнемдейді. Бұдан өзге де өз еркімен бөлмеңізді тазалап беретін шаң сорғыш, тіпті йогурт дайындауға болатын құралмен екі түрлі асты бір мезет әзірлеуге мүмкіндік беретін пеште Samsung компаниясының биылғы жылғы жаңашылдығы. Samsung компаниясы да тұтынушылармен бірге салауатты өмір салтын таңдайды. Мәселен, Smart теледидар арқылы дене жаттығуларын жасау енді әлдеқайда жеңілдірек және қызығырақ. Ең бастысы, бір мезетте артық салмақтан арылып қана қоймай, көңіліңізді көтеретін ойынның басты кейіпкеріне айналасыз. Уақыт тиімділігі мен жаныңызға жайлылық сыйлайтын бұл өнім Қазақстан нарығына жақын күндері жол тартпақ. Лимар Салих, Данияр Жүсіпов, арнайы Информбюро үшін Монакодан. Toyota Қазақстанда жасалған, елімізде бірінші рет келесі жылдан бастап Toyota Fortuner көлігі шығарылмақ. Бүгін Астанада Toyota Motor Corporation компаниясы мен Қазақстан үкіметі Toyota Fortuner көлігін бұдан былай Қазақстанда да құрастыру бойынша әріптестік келісімге қол қойды. Жол талғамайтын Toyota Fortuner көлік елімізде 2014 жылдың көктемінде шығарыла бастайды. Автокөлік Қостанай қаласында орналасқан Сарыарқа автопром өндірістік базасында іске қосылады. Онда жылына шамамен 3000 көлік шығару жоспарланып отыр. Екі жақты келісімге премьер-министрдің орынбасары индустрия және жаңа технологиялар министрі Әсет Исекешев пен Toyota Motor Европа президенті және бас атқарушы директоры Диде Леруа қол қойды.
Талгоргандагы дарында балаларга арналган спорт мектебинің тәрбиеленушісі бүгінде Бразилияның жас ойыншылар командасында өнер көрсетіп жүрген Рауан Сәріп оңтүстік Америкадан демалысқа келді. Өзім білім алған мектепте болып, жаттықтырушылармен де кездесті. Касанес хороший игроки. Кукеев, Хонспаев, многие. И они очень хорошо играют. Здесь футбол очень другой футбол. Здесь два касания, а в Бразилии там более технично там. Рауан Сәріп 2009 жылы небәрі 15 жасында Бразилияға кеткен мемлекеттік гранттың арқасында ол Оле Бразил футбол академиясының шеберіне айналды. Ал 2 жыл өткен соң сол талантты жасты Атлетико Минеро футбол клубына ойнауға шақырды. Бүгінде португал тілін жетік меңгерген жеткіншек Қазақстан футбол клубында ойнау көрсетуді армандайды екен. Қайрат Нұртасқа ғашық қыздар неге өз-өздеріне қол жұмсаймыз деп әншінің анасын қорқытады. Ал Сәке Майғазиев кімге жұдырық жұмсаған? 40 күнге қамауға алынған Қайрат Түндепке қатысты даудың жалғасы немен аяқталды? Осы және өзге де жұлдыздар өміріндегі жаңалықтар информбюродан соң Аида Боранбайдың жұлдыздар жарқырайды жобасында. Шоу-бизнес жұлдыздары танымалдылығын қалай пайдаланып жүр? Оларға атағы алып берген құрметтің құны қандай? Роза Әлқожаға қымбат жип сыйлаған кім? Ал Жаужүрек мың бала фильмінен танылған ағайынды Асылхан мен Артур Төлеповтар қандай киноға түсуден үзілді кесілді бас тартады? Олардың ғашығы кімдер? Азғана жарнамадан соң жұлдыздар жарқырайды жобасын өткізіп алмаңыздар. Бүгінгі келіп түскен ақпараттар осындай. 31-ші арнадан ауыспаңыздар.